В телевидении «Дослар» мне заинтересовала программа «Ногай Тиль». Так как я сама родилась здесь, но проживала и училась не в Ногайском районе, а работаю здесь, мне очень нужен ногайский язык, так как по работе ко мне обращаются абоненты зрелого возраста, и многие на русском разговаривают, и понимают плохо. И мне очень хотелось бы научиться разговаривать на ногайском языке и обращаться к пожилым абонентам тоже на ногайском языке. Аяулы коллектив Достар ТВ. Сізді мен ақ жүректен құтлаймын. Ем ноғай атынан, біздің коллективтің атынан, бәр ноғайлар қайда тұрса да, сол ноғайлардың артынан сізге үлкен разылығымды білдіргім келеді. Сондай үлкен құллықты бастаған үшін. Не деп айтайын, сізге мен yorаймын дайымда үстінліктер. Сіздің аудиторияңыз үлкен болсын. Сіз үлкен құллық етесіз. Неге десе, әлгі заманда біздің ноғай тіл аста-аста йойытыла жатыр. Соны біз көреміз қырда да, үйде де ұшын айтса. Кішкей балалар әлі тілді мұттып бастадылар. Біз енді, мен өзім балаларыма да айтамын, ноғай тілді мұтпаңыз, ноғайша сөйлеңіз деп. Кішкей балалар детсадта болса да, кино қараса да, мультфильмлар қараса да, олар орысшаға үйренсе де, біз олармен ноғайша сөйлеу керекпіз. Соға көрі әлі бүгінгі сіздің Достар ТВ деген передачаңыз бек керек. Мен yorаймын сізге дайымда үстінліктер болған, яқшылықтар болған. Сіздің құлығыңыз бізге яқшылық әкесін, пайдалы болсын. Сау болыңыз, еткен құлықларыңызға. Я Махмудов Султан, контролер газового хозяйства территориального участка Ногайского района. Уважаемые жители Ногайского района, Ноғайлар, призываю вас подписаться на телеканал Достар ТВ. Телекомпании Достар ТВ я желаю удачи, успехов в дальнейшем. Будущее за вами.